Қарапайым жұмысшының мүддесін қорғайтын кәсіподақ ұйымының қоғамда атқарар маңызы айрықша. Атырау облысында соңғы бір жылдың ішінде 1000-ға тарта келісімшарт осы ұйымның қатысуымен жасақталған. Нәтижесінде еңбек адамының алаңсыз жұмыс істеуіне мүмкіндік туып отыр. Дегенмен кейбір мекемелерде еңбек заңдылығын белден басу, қызметкерлеріне қысым жасау тиылмай келеді. Ондай олқылықтар көбінесе бастауыш кәсіподақ ұйымы құрылмаған ұжымдарда жиі байқалады екен. Батыстағы ірі мұнайгаз жобасына сервистік қызмет көрсететін Аптадон мекемесінің көлік жүргізушісі Игілік Әленов жұмыстан шығып қалды. Ол аталған мекемеде 2015 жылдан бері келісімшартпен жұмыс істеген екен. Енді мекемеден бастауыш кәсіподақ ұйымының құрамын деп жұмыссыз қалып отыр. Бір айта кетерлігі, сол кәсіподаққа топтасқан 60 адамның тең жарысы түрлі себептермен ұжымнан шеттетіліпті. Бір профсоюзды құрудың арқасында біздің төлемақымыз, жалақымыз көтеріліп, больничныйымыз төленіп бастапеді. Уведомлениені маған кеше келіп беріп тұр. 9-нан бастап жұмысқа шығуым керек еді, 10-нан шыққан. Оны мен мынандай бұйрық шығарып, не шығарып кеше енді алып тастапты. Игіліктің ісіне салалық кәсіподақ ұйымы араласты. Жалпы мұнайгаз өнеркәсібіндегі мердігер мекемелерде еңбек заңдылығы сақтала бермейді. Оған себеп жұмысқа қабылдаушы кадрлық агенттіктер мердігер мекемелердің ығына жығылып, аш шығынмен көз жұмыс атқару үшін еңбек заңының талаптарын айналып өтуге дайын тұрады, дейді заңгер Салтанат Рахимова. Бұл бойынша кәсіподақтар федерациясына шағымдандық. Мен үш жақты еңбек дауларын шешу бойынша комиссияның төрағасы ретінде облыс әкіміне хат жазған болатынмын, көмек сұрап. Ол кісі еңбек министрлігіне жолдаған туралы хабарлады. Енді бүгінгі күні біздің ұсынысымыз қаралып жатыр. Атырау облыстық кәсіподақтар орталығы 85 мыңнан аса жұмысшының басын біріктіретін 670 бастауыш ұйымнан құралған. Өткен жылы орталықтың араласуымен жұмысшы, жұмыс беруші және бастауыш кәсіподақ ұйымдары арасында 1000-ға тарта келісімшарт жасалыпты. Келісіп пішкен тонның келте болмайтыны сияқты ондай ұжымдарда еңбек дауы болмайды, дейді орталық төрағасы Әлібек Семғалиев. Келісімшарттың дұрыс жасақталуы осы кәсіподақтың бар мекемелерге байланысты. Шағын мұнай мекемелері бар, өнеркәсіптер бар, сол ұжымдар кәсіподақтан көмек сұрап келеді. Біздің орталықпен облыс әкімі бар және жұмыс беруші үш жақты біздің комиссиямыз бар. Осындай дау-даманың бәрін осы сол комиссиямызға шығарып, сол жерден шешу жұмыстары бар. Сондай-ақ кәсіподақтар орталығы прокуратура, ішкі істер органдарымен де тығыз байланыс орнатқан. Нәтижесінде тек биылдың өзінде жұмысшы құқығын қорғауда 50-ден астам даулы мәселе сотқа жетпей шешімін тапты. Арыстанбек Кенже, Амантай Матенов, Жандос Рахметуллин, 24 KZ, Атырау.